Саламатсыздар ма құрметті оқушылар. Бүгін біз 10 сағаттық 11-ші сынып математика 10 сағаттың тжвсына дайындықтың орысша үлгісін қарастырамыз. Бірінші есепті шығарайық. Біріншісін мынау осыны шығару керек, иә? Енді қарайық. Мына жерде 1 бөлінген түбір асты 3 қосу 1-ден біз иррационалдан құтылсақ, алынды бөлімінде түбір асты 3 минус 1-ге, түбір асты минус 3 минус 1-ге көбейтсек, onda biz nandı nesi aldık mıs? Tübrası 3 minus 1. Tübrası 3 plus 1. Tübrası 3 minus 1. O bizde 3 azaydı 1 buladı. Soğuz bize ne şahadı? Tübrası 3 azaydı 1 bölüngen 2 degen nesi şahadı. Soğuz bize 1 bölüngen tübrası 3 kosu 1 gün biz nana nesini cazaladı yegermiş. Son tuya. Son cazayak. Değil logaritmini biraz koyun. Сиятындағы логарифм. Сол кезде не деп жазып қоямын? Негізіне түбір асты 3 минус 1 бөлінген 2. Ал мынаны болса, мына минус 5 дәрежені жоғары көтеріп жіберсек, мынаққа не пайда болады? Түбір асты 3 минус 1-дің 5 дәрежесі бөлінген 32 пайда болады. Ал 32 деп отырғанымыз ол бізде ненің 5 дәрежесі? 2-нің 5 дәрежесі. Көріп тұрсыңдар ма? Сол кезде бұны біз қалай жаза аламыз? Қайтадан дәу логарифм жазамыз. Tübir astı 3 minus 1 bölüngen 2. Jakşanın içinde tübir astı 3 minus 1 bölüngen 2'nin onda 5 derecesi bir. 5 derecelik jakşanın sırtına bir çıxarış versin bu. Osu 5 derecenin kemen isteye alam men. Logarifmin altına laqtar alam. Su gözde 5. Logarifmin negizinde tübir astı 3 minus 1 bölüngen 2. Mekta da tübir astı 3 minus 1 bölüngen 2. O bize neyini veret? Köbeyti 1'de veret. Su gözde kanca çıktı bana? 5 degen san çıktı. Cevap çıktı. Ары қарай. Енді мына жерде. Бұл бізде қандай? Бір текті көрсеткіштік теңіз деген, бұл бұндай есеп біз қалай шығарамыз? Ең үлкеніне бөліп жібереміз. Қаншаға бөліп жіберейік? 81-дің x дәрежесіне бөліп жіберейік барлығын. 81-дің x дәрежесіне бөліп жіберсек, бізде не пайда болады? 2 көбейту. Жоқ. 2 болады, не? 42 болады. Азайту. 36'nın x derecesi bölü 81x. Sun tur. Her kaysını isteye alır ben hazır. 81 x derecesini bölü alın. 81'den x derecesini bölü alın. Sun tur. Azaytu. 3 kubitliğe. Yani dereceler x tuttur o ya. O sınıf çakşam içine kaysı takladı. 16 bölüngen 81'den x derecesi bir takladı. Tanımamız ne istemeyip bizde özgörmeydi. 0'de de 81'nin x derecesine bölsem, o kaytın 0 bulat. Yani bize 81'nin x derecesi bizde kanday san alğı ol bizde alğı 10 san bulat. X'a kanday sandı versen de 10 san bulat. Sın toy. Barlığı 10 sanı bölgün kese bizde tanba özgürmeydi. Ol, en istiyemiz. Na jerde de 2 deyimizde na jerde de 36 bölüngen 81 de x derecesine çakşan satına şartı versek bulat. Azaydı 3 16 bölüngen 81'nin x derecesi kışı 0'den mi? Кіші немесе тең нөлден. Енді 36 мен 81 қысқарады. Қаншаға қысқарады? 9-ға қысқарады. Сол кезде 2 азайту 4 бөлінген 9-дың x дәрежесі азайту 3 16-дан 81 x дәрежесі кіші немесе тең нөлден. Енді біз не істей аламыз? Жаңа айнымалы енгізе аламыз. Т деп отырғанымыз ол бізде не болады? 4 бөлінген 9-дың x дәрежесі. Сонымен енді ары қарай уже немен шығарамыз уже теңдеумен шығарамыз. Сол кезде 2 азайту т азайту 3 т квадрат тең 0. Тең 0. Қазір біз мынаны пайдаланамыз, мақұл ма? Осы теңсіздікті пайдаланамыз. Осыны пайдалансақ болады. Немесе мына бастапқы теңсіздікті пайдалансақ болады. Главное 0-ден кіші болып тұрса болады. Түсінді ғой? Сан өсіне қойған кезде осындай теңсіздікке қойып таңбасын анықтаймыз сан өсіне. Енді қазір біз 0-лерді анықтап алайық бірінші. Түгізде мынау минус 3 т квадрат азайту т қосу 2 деп әдемілеп жазып алайық қой. Сол кезде т тең ары қарай сол кезде 1 азайту 4 көбейту 2 көбейту минус 3 бұл кезде қанша болды? 8 плюс 24 25 сол кезде т 1 т 2 ол тең болады. 1 қосу азайту 5 бөлінген минус 6. Сол бізде 2 жауап шығады. Минус 1 деген жауап шығады. Және
Minus 4. 2 bölünme 3 деген жауап шығады. Бір тамыз осыған тең, екіншісі тамыз мынаған тең. Енді істейміз, x-ті табамыз. Минус 1 тең 4 бөлінген 9-дан x дәрежесі. Бұның еш жоқ, шешім жоқ, бұл бос шейін. Бұдан кейін 4 бөлінген 9-дан x дәрежесі, ол тең қаншаға? 2 бөлі 3-ге. Сол кезде x-ан қаншаға тең сенің? 1 бөлі 2-ге. Сол кезде бір ғана түбірі бар екен. Енді не істейміз біз? Сан өзіне былай саламыз енді. Сан өзіне нені саламыз? Осы 1 бөлінген 2-ні саламыз. Бұл боялады. Енді таңбасын анықтаймыз. Мына жақта қандай санды аламыз бір? 1000 деген санды аламыз. 1000 деген санды қойсақ, бұл 4 бөлінген 9-ның 1000 дәрежесі ол өте кішкентай сан, 0 болып кетеді. Түсінді ғой? 4-тің 1000 дәрежесі 9-ның 1000 дәрежесіне бөлсек, бұл бізге өте кішкентай сан болады. Мынау да тура сондай. Бұл да өте кішкентай сан. Сонымен бізге мына жағымыз не болады деген? 1000-ді қойсақ плюс болады деген. Мына жақта бізде қандай сан бар? 0 деген сан бар. 0-ді қойсақ 1, иә? Қажамыз үшін минус болады. 0-ді қойсақ 1, 0-ді қойсақ 1, минус 4. Сонымен сенің жақта минус шығады. Түсінікті ғой? Бізге не керек? Бізге минус шығу керек. Шешім мынау болады. Жауабы минус шексіздіктен 2-ден 1-ге дейін. 2-ден 1 тірі жақша. Мына есе көрейік. Прямая L задана уравнением Нандай принадлежит плоскости P. И принадлежит плоскости. И заданное уравнение Нандай, где A, B, S постоянно идет. Найдите значение P и S. Вот здесь уже тузудың теңдеуі бар. Тузудың теңдеуі бізде, тузудың векторлық теңдеуі бізде 4, 2, 1, минус 1, 4, 2, минус 1, қосу мю, 2, минус 1, минус 2. Сол кезде біз не істейміз? Біз жүйе құрамыз қазір. Мына жазықтық бар бізде мынандай. Жазықтың бойында бізде мынандай түзу жатыр. Түзудің бойында бізде шексіз көп нүкте бар мен. Осының бір екеуін аламыз да, мына теңдеуге қоямыз да, жүйе құрып береміз болды. Бірінші нүктені қалай табамыз? Мюға қаншаны беремін? Мюға 0-ды берсек, мюға 0-ды берсек, бізде қандай нүкте шығады? А деген нүкте шығады, ол оның координатасы неге тең болады? Мына 0-ды берсек 4, 2, минус 1-ге тең болады. Енді мюға 1-ді берсек, бізде B деген нүкте шықсын. 1-ді берсек, мюдің орнына 1-ді берсек, 4 қосу 2 ол қанша болады? 6. 4 қосу, жоқ, 2 қосу минус 1 ол 1 болады. Минус 1 азайту минус 2 ол бізде минус 3 болады. Мюға минус 1-ді беру арқылы біз B деген нүктені табамыз. Осы 2 бүкіл B деген 2 нүктені аламыз да, мына жерде не істейміз? Жүйе құрастырамыз болды. Жүйе. Сол кезде 8, x-тің орнына 4-ті қоямыз. Одан кейін y-тің орнына 2-ні қоямыз. 2 b болады, и z-тің орнына минус 1-ді қоямыз. Сөзі минус s болады, тең 1. Тура осылай. 12 болады, е, 6-ны қойсақ. Одан кейін қосу b болады, азайту 3 s болады, тең 1 болады. Енді біз не істейміз? Астын бүйтіп 2-ге көбейтіп жіберсек болады екен. Астын 2-ге көбейтіп жіберсек, бізде не болады? 8 қосу 1, жоқ, қосу 2 b ғой, 2 b, азайту s, тең 1. Мына жағымыз 24, минус 2 көбейтейікші. Минус 24, минус 2 b, плюс 6 s, тең 2 болады. Енді екеуін істеп жібереміз. Екеуін енді қосып жібереміз. Қосып жіберсек не болады? Қоссақ, минус 16, бұлар жойылып кетеді. Мына екеуі 6 ғой, иә? Қоссақ, плюс 5 болады, иә? Екеуін қоссақ 3 болады. Сол кезде с бізде мына жаққа өтеді. 5 тең 13 болады, иә? Жоқ, 13 болмайды, 19 болады. 19 болады. С тең 19 бөлі 5. Қатымын жүрмес санда шықты, қазір көрекші бір тексеріп тағы бір еді. 4, 2, минус 1. Одан кейін түзудің теңдеуін дұрыс жаздық қой. 1-ді берген кезде 6, 1-ді берген кезде 1. И 1-ді берген кезде минус 2, минус 3 дұрыс. Орындарына дұрыс қойдық. 12, b, минус 3. 4, 8. Минус 2 көбейтті. Минус 2 көбейтіңіз, минус 2 болды. Минус 2 болады. Қосқан кезде
Мына жерде не шығады ол жерде? Мына минус бір шығады, иә? Минус бір болады. Мына 16 мына жаққа өтеді, мына жағы не шығады бізде? Плюс 15 болады. Мына жерде 3 шығады. С тең 3 болды. С тең 3 болды. Енді не істейміз? Бұны оңайта бастаймыз. Сол кезде 8 қосу 2b азайды 3 тең 1. Сол кезде 2b тең 5. 5-ті мына жаққа өткізсек, минус 4, b тең минус 2. С тең 3, b тең минус 2 екен. Сол кезде жазықтың теңдеуі қалды. Қандай бізде? 2x азайту 2y қосу 3z тең 1. Ары қарай. Мынау бізде жазықтың теңдеуі. Енді аға не дейді? Точка P имеет координаты мынадай мынандай. Покажите, что расстояние от точки B до плоскости P равно мынандай дейді. Точка P. Вот. Есіміз біз жазықтықтың теңдеуін мына жерге деп жазып қояйық. 2x азайту 2y қосу 3z тең 1. Тең 1. Енді жазықтың теңдеуін жазу үшін осы 1 деген нәрсені біз не істеу керекпіз? Мына жаққа өткізіп алу керекпіз, иә? Мына 0 қыламын да, мына жаққа минус 1 деп қоямын. Енді көрсетейік енді осы. Сол модульдің ішінде дистанциямыз бізде модульдің ішінде x орнына 0-ды қойсам 0, азайту 4, қосу 12, азайту 1. Модульді жабайық. И ненің, иә? Нормальдің ұзындығы. Нормальдің ұзындығы бізде 4, қосу 4, қосу 9. Нормал деп отырғанымыз ол x, y, z-тің алдында тұрған коэффициенттер нормальдің координатасын береді. Сол кезде бізде болады. Түбір асты 17 шықты. Мынау 5 міне 7-мізде шықты. Сонда екен көрсеттік. Міне. Ары қарай. Запишите уравнение плоскости P, содержащей прямую L и перпендикулярная плоскости P. Ответ дайте видимо болды. Міне сол кезде бізде сурет қандай еді бізде? Мына жазықтығымыз бар еді міне. Жазықтығымызда бізде қандай да бір түзу бар еді. L деген түзу былай жатыр деп ойлайық бақ. Осы L деген түзу арқылы бізде не жүріп жатыр сол кезде мынау. L деген түзу жазып қойшы мына. Бізде L деген түзу. Осы жазықты осы түзу арқылы бізде не жүріп дейді осы жазықтыққа бүйтқан. Перпендикуляр жазықтық жүр дейді. Осы жазықтықтың теңдеуін жазыңдар дейді. Енді кеттік. Сол кезде бізде жазықтықтың теңдеуін жазу үшін бізге не керек еді? Бізге нүкте керек бірінші. Нүкте. Нүкте бізге жетеді мына түзудің бойында нүкте жетеді. Мынан кейін екінші бізде не керек? Екінші бізде нормаль керек. Мына жазықтықтың нормалі жоқ. А бұл жазықтықтың нормалін табу үшін осы бізде осы жазықтықта жатқан бізде екі вектор керек. Бізде бір вектор бар. Ол векторымыз қай вектор? Осы түзудің қандай векторы мына? Түзудің бағыттауыш векторы бізде бір векторымыз бар. Енді екінші вектор табу керек бізде. А екінші вектор табу оңай. Осы мына жазықтықтың бізде қандай векторы бар? Жазықтықтың нормаль векторы бар. Жазықтыққа перпендикуляр. Осы жазықтыққа перпендикуляр векторды біз не істей аламыз? Мынау жазықтыққа бүйтіп беттестіре аламыз. Сынасыңдар ғой. Міне, былай ала аламыз. Осылай беттестіріп. Егер біз осы жазықтықтың мынау P деген жазықтықтың нормалі мен түзудің бағыттаушы векторын векторлық түрде көбейтетін болсақ бізде мынау сұрап жатқан перпендикуляр жазықтықтың несі шығады дейді ғой. Нормал вектор шығады. Түсінікті ғой. Енді не істейміз біз? Осы бүгін көбейтеміз. Сол кезде түзудің бағыттаушы векторы болып бізде неге тең? Көріп алайық ол бізде 2 минус 1 2 тең екен. Сол кезде бірінші i j k жазып қояйық. I j k қанша еді? 2 минус 1 минус 2 дейді. 2 минус 1 минус 2. Е? 2 минус 1 минус 2. Ал жазықтықтың бағыттаушы векторы, нормаль векторы жазықтықтың 2 минус 2 3. 2 минус 2 3. 2 минус 2 3. Дұрыс па? Тағы бір көріп қойса болды. Енді осыны істейміз енді. Осы бен векторлық түрді көбейтеміз. I деп қоямыз да, мына жерде. Минус 1, минус 2, минус 2, 3. Одан кейін минус J дейміз да. 2, минус 2, 2, 3. Плюс K дейміз да.
2 minus 1 2 minus 2 Şimdi simsince eskimiz minus 3 azaytu 4 minus c 4 çok 4'ümüz 6 ya 6 azaytu minus 4 plus 2 minus 4 azaytu minus 7 sümümüzde boladı minus 7 ay minus 10 c odan kiyin minus 2 k жазықтың теңдігін жазып қойсын а б сының орнына біз неге келеді сол кезде минус 7x минус 10y минус 2z тең д дыны табу үшін біз түзудің бойында бірдің кірдің асқанбыз ол бізде қай нүкте 4 2 минус 1ді қойсақ болады 6 1 минус 3ті де қойсақ болады 4 2 минус 1ді қояйық 4 2 минус 1 4 2 минус 1 дана табу үшін не істейік табайық мына жерде қызыл түспен табайын минус 28 минус 20 одан кейін плюс 2 сол кезде бізде минус 46 болды ма да тең сол кезде бізде да тең минус 46 сол кезде жазықтың теңдігі бізде қалай жазылады минус 7x минус 10y минус 2z тең минус 46 барлығы минус 1-ге көбейтіп жіберсек былай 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 және былай болып кетеді бәрі болды ары қарай кеттік енді мынаны шығарып көрейік енді мынаны шығару үшін біз не істейміз мынау тең нөл деген нәрсе жоқ ау деймін мына жерде ше мына жер минус бар екі жағдайында көрейікші бірінші бірінші мынаны мынау жоқ деп ойлайық маған бір мынаның бәрін өткізейік міне қазір бұл жерде топталамын через топтау арқылы шығаратын сияқтымыз ғой ln x көбейту лог лг x минус 3 минус лг x қосу 3 ln x тең нөл болсын енді сол кезде мына жер минус сияқты сол кезде топталатын сияқты ше мына жер минус сияқты сол кезде мынамен мына жерді минус қылып қоямын қайтадан жоқ жоқ мына жақ тең сияқты қайтадан мынаны қайтадан плюс өлтіре берсін дұрыс мына жақ тең екен мынау нәрсе жоқ екен сол кезде топталады бізде мынамен мынаны қойсақ болды кеттік нормально мынамен не істейік мынаны не істейік жұптастырайық сол кезде бұл жаққа нені шығарып жіберсек болады лг x шығарып жіберсек болады сол кезде жақ жағының ішінен не қалады ln x азайту бір қалады мына жақта минус 3-ті жақ жағының сыртынан шығарып жіберсек минус 3 шығарамыз ба жоқ плюс 3-ті шығарады плюс 3-ті шығарып жіберсек мына жақта ln x болады ал мынадан орнына не қалады минус 1 қалып кетеді тең нөл мына екеуін не істесек болады жақшаның сыртына шығарып жіберсек оны топтау арқылы шығарып отырық ln x минус 1 лг x плюс 3 тең нөл енді жеке жеке нөлге теңестіреміз әр жақшаны ln x минус 1 тең нөл сол кезде ln x тең 1 сол кезде x тең е деген санға тең лг x тең минус 3 болады x тең 10-ның қанша дәрежесі минус 3 минус 3 дәрежесі болады минус 3 дәрежесі болсын той ә лг-ның негізінде қанша бар 10 бар мынаның негізінде не бар е деген сан бар жауаптар осы сияқты ары қарай 5-ке с помощью определителя составленного из коэффициента уравнения системы найдите все значения а при которых система уравнения имеет единственное решение бұл единственное решение болу үшін бір ғана шешім болу үшін бұның несі анықтаушы неге тең болмау керек нөлге тең болмау керек сол кезде бұның несі болады шешімі болады ал нөлге тең болып қалса оның шексіз шешімі бар немесе шешімі жоқ енді не істейміз енді осының анықтаушын табамыз анықтаушын табу үшін біз нені пайдаланамыз мынау
x z'den alda turan koeffisientlerden ana paylanan sütü. 1, minus 2, jene minus 2. 2, ne oldu? A minus 9, e minus 10 oldu. Ondan gün 3, minus 6, 2 a oldu. O zaman anıltavuş kancağı temi bulma görüp bize 0'e temi bulma görüp. Önce anıltavuşun da oldu. 1, a azaydı 9, minus 10. Ondan gün minus 6, 2 a. Minus, ya minus, yani minus 2 bulat. J'den ona doğru, son doğru. J'den ona doğru tuğlamdır. 2 minus 10, 3, 2 a. Bu da yani plus bulat da, K'den ona doğru deneyelim, minus 2'dir. O bizde 2 a minus 9, o da yani 3 minus 6. Şimdi olsun yine eşittik. Bir dikta cakşanın içinde 2a kvadrat minus 18a minus bu adı odan kim neyken kubitinsi 6 odan plus 2 kubit cakşanın içinde 4a azaydu neyken kubitinsi minus 30 2 minus kim plus kubit Neki minus 2, minus 12, azaytu, kaçı bu adı? Cakşan işine çizdi belge. Cakşan, 3a, sıra cakşan açmadım bakma. 3a, plus okudu da. Ne minus, ne 2'nin kubini izledim. Minus 27 asil edildi de, plus 27 okudu. Şimdi bu. Yani esimli cakşan açmamız. Soğuk izle. 2a kvadrat. Minus 18 a minus 6 kosu 8 a kosu 6 minus sümüsü plus 24 plus 6 a azaydı 54 tenimiz anca olur olsa tenimiz nol olur sonra yine o şeride kısaranlar kısa bir dinlamaya nol kütetimiz yaptı Odan ki ta oldu değil mi? Şimdi ne istik? 2a kvadrat alardı olsak, ne kadar olsak? Minus 10a oğan ta 4'te olsak, minus 4a olsak. Ne yöken olsak, minus 30 olsak. Dur son. Tim 0. Ben 2'ye tenemesin öyle. Ben 2'ye kısar çözsek, a kvadrat minus 2a minus 15 теңемесін өл. Енді дискриминант шешек. Дискриминант шешсек, сол кезде бізде болады. 4 азайту, 4 көбейту, минус 15. Тең болады бізде 64. Енді А-ның мәнін табайық. А теңемес, а теңемес қанша болу керек? А теңемес мына жерде 2 плюс минус 8 бөлінген 2. Сол кезде тең болады мына жерде. Екеуін қоссақ бізде қаншаға тең? Қоссақ 5-ке тең, азайтсақ мына минус 3-ке тең. А-ның мәні осы екеуіне тең болады. А бізде 5'ке тең болып қалса, а бізде минус 3'ке тең болып қалса, біздің анықтаушымыз қаншаға тең болып қалады? 0'ге тең болып қалады. Сондықтан бізде шешім болмайды. Түсінді ғой? Осы екеуіне тең болмаса, біздің неміздің жүйеміздің несі бар? Шешімі бар. Түсінді ғой? Пусть а минус 3 жүйеміздің қандай шешімі бар? Бізде бір ғана шешім бар. Сол. Покажите, что система уравнений из пункта А и Б не имеет решения. Интерпретируя этот факт геометрически. Геометрически. Со бізде, егер А-ның орнына біз минус 3-ті қойса, оның шешімі болмайтын көрсетті. А-ның орнына минус 3-ті қояйық. Со бізде бізде көрейік, қойып. X
azaydı 2, y azaydı 2z teng minus 7 olsun. Odan keyin 2x azaytu ya bu 6 y bu adı. Yok minus 3'te oysa minus 3'te oysa minus 12 y bu kudu. Azaytu 10z teng minus 11 bu adı. Üçüncüsünü üstüne yazayım. 3x minus 6 y i minus 3'te oysa minus 6z teng minus 29. O şeyde o şeyde bizde cazıktıklarımız mınav cazıktık ve mınav cazıktık bizde paralel ekin kurmuştuk. Mınav cazıktık, mınav cazıktık birbirine paralel. Neyse sebebinden üstün kanca kıskarç versek, 2'ye kıskarç versek biz kanda din ne alamız? Yani cazıktığın dinden alamız. X azaytı 2y azaytı 2z. Yani 3'ke bölüş minus 29 bölü 3'te biraz daha olsa ya. X azaytı 2y minus 2z ten minus 7. Kurtursun da bu. Mınav cazıktıkan, mınav cazıktık kanda bizde. Birbirine paralel. Sonduktan da mınav 3 cazıktık, 3 cazıktık bizde bir noktada başlayan bizde kılısı almaydı. Sonuçta ya. Bu geometrik olsun. Mınav cazıktık, mınav cazıktık paralel de ayıtasınlar. Kettik anayi. Altınca. Tüzüldüm, parametrelik dengeyi verildi de. Plus cazıktıktan mınav da Descartes dengeyi verildi. Degajit üçte prema L, P, C, K, plus kısıtta. Bu da kılısı kursu degen olsun. Bunu kursu düşün. Cazıktıktan resmen, cazıktıktan tüzüdüm bağıtlaşısı men. Now, cazıktıktan normal vektörü perpendiküler emes ekenin kursu olsun. Doya. Kaç kese tüzü kıyılıspaydı? Eğer mi cazıktıktan tüzümüz bulay otursa kıyılıspaydı. Tüzüdüm bize kanday vektörü var. Ne yerde? Bizde bunun bağıtlaşı vektörü var. Bağıtlaşı vektörü tüzünün boyunda jatı mümkün emes o tüzüge olay paralel bu mümkün. Bize cazıktan kanday vektör var bir tuğan normal vektör var bir tuğan. Normal men cazıktan normal men tüzüğün bağıtlaşı vektöründen de perpendiküler olsa nemese olay perpendiküler olsa onda tüzüğü men cazıktı kıyılıspaydı deген söz. Al bu iki vektör perpendiküler bolu üçin olardın skalar köbүнүн kançaga teng bolu керек? Nölge teng bolu керек. Eger nölge teng bolmasa onda mына tüzüğümüz mына cazıktıkты bir kandай да bir nüktede кыят деген сөз. Tüzüğün sol көзү мына жерде бағыттаушы вектор ол кайсы? Direction векторымыз ол бізде 1, 3, 2. Ал normal векторымыз ол бізде 0, x'imiz жоқ. 0, 2, минус 1. Осы екеуін не істейміз енді? Скаляр көбейтеміз. Скаляр көбейту дегеніміз x'ға x'ті көбейту, қосу. Y'ға y'ті көбейту, қосу. Z'ге z'ті көбейту. Сол кезде бізде қаншаға тең болды міне? 4-ке тең болды. Ол қаншаға тең емес? 0-ге тең емес. Міне қиылысады. Міне. Сөйтіп себебі деп қойсыңдар ғой. Себебі d мен n, n векторы емес деп қойсыңдар және. Перпендикуляр емес деп қойсын. Найдите координаты точки пересечения прямой и плоскости. Міне енді қиылыс нүктесін тап дейді. Ол үшін біз не істейміз? X неге тең, Y неге тең, Z неге тең, соны табу керекпіз. Біз X нүктеміз бізде неге тең? 2 t азайту немесе минус 2 қосу t ға тең. Y нүктеміз неге тең? 3 қосу 3 t ға тең. Ал Z нүктесі ол неге тең? Z координатасы былайша минус 1 қосу 2 t ға тең. Мына жазықтық пен түзудің қиылысатынын көрдік. Көрсеттік жаңа иә. Қиылысатынын көрсеттік. Бұл жерде мына кез келген нүктені біз несіне арқылы осы кез келген нүктенің x, y, z-ін біз осылай не істей аламыз? Жаза аламыз. Параметрлік деңгейде бар. Енді осы не істейміз? Мына y, z-тің орнына қойып есептей саламыз. Бұл жерде есептей беремін. Сол x жоқ, бұны қоймаймыз. Бұл 0 көбейтіп отыр ғой былайша айтқан кезде. Енді y-ге. Сол кезде 6 қосу 6 t болады. Y-тің орнына нені қойдық? Мынаны әкеп қойдық. Одан кейін z-тің орнына мынаны әкеп қоямыз. Минус көбейтсек плюс 1 азайту 2 t азайту 11 тең 0. Енді тамат аламыз. 4 т тең мынаның бәрін қосатын болсақ 7
Четтен 11 асақ минус 4, 4 неқа өте, сөз татиян қанша өтінің 1 болды. Енді қиылыс нүктесінің координатасын табайық. Оны табу үшін осы жерде тылардың орнына қоямыз. Тының орнына қойсақ нүктенің координатасы шығады. Ол бізде қиылыс нүктесінің А нүктесі шығады, сол кезде ол тының орнына 1-ді қойсақ минус 1, 6, 1-ді қойсақ қайтадан бізде 1. Міне минус 1, 6, 1. Осы минус 1, 6, 1 деген нүктеміз түзуді де қанағаттандырады, жазықты да қанағаттандырады. Ол бізде мына нүктеміз. Сол ғой. Екеуін де қанағаттандыратын нүктеміз. Енді вычислите угол между прямой L и плоскостью P дейді. Енді біз не істейміз? Екеуінің арасында бұрыш табу үшін біз мына түзу мен жазықтың арасында бұрыш табу мынау ғой, мынау x деген бұрыш қой. Оны табу үшін біз не істейміз? Мынау жазықтықтың бізде нормал вектор бар. Жазықтыққа перпендикуляр и түзудің бізде мынандай бүйтіп бағыттаушы вектор. Біз түзуге түзудің бойына жатуы мүмкін, немесе түзуге былай параллельді болуы мүмкін. Түсінді ғой? Параллел вектор болса бүйтіп әкеліп түзуге шапсырып қойғанбыз. Енді бұл мынау бұрыш табамыз. Альфа деген бұрышты алып аламыз да 90-нан азайтып тастаймыз. Себебі нормал мен жазықтың арасындағы бұрыш бізде 90 градус. Кеттік. Сол кезде ол альфа деген бұрышты табу үшін біз скаляр көбейтуді пайдаланамыз. Косинус альфа. Нормал векторымыз бізде қаншаға тең еді жаңа? Ол бізде 0, 0, 2, 1 деп бүйтіп скаляр көбейтеміз. 0, 2, 1. А дайрекшн бағыттаушы вектор 1, 3, 2. 1, 3, 2. И осының ұзындықтарына бөлеміз. Нормалдың ұзындығымен. Нормалдың ұзындығы былай жазбайды ғой. Нормалдың ұзындығымен. И бағыттаушы вектордың ұзындықтарына бөлеміз. Сол кезде нормал мен мына екеуін көбейткен кезде біз жаңағы көбейттік қой қаншаға тең болды? Ол 4-ке тең болды. Скаляр көбейтуіміз 4-ке тең болды. Ұзындығымыз түбір асты 4 қосу 1 ол 5 болады. 0-дің квадрат, 2-дің квадрат, 1-дің квадраттарын қосты. Көбейту 1-дің 1 қосу 9, 10, 10-ға 4 қосса 14 болады. Мынаның ұзындығы бізде 14. 1-дің квадрат, 3-дің квадрат, 2-дің квадратын қостық. Енді болды. Енді альфаны табу үшін осыны істейміз. Ар косинуске саламыз. Косинус минус 1 дейміз да, осыны жазамыз. Shift косинус бөлшек 4 бөлімінде түбір асты 5 көбейту 14. Бір түбірдің ішіне салып көбейтсек болады ғой. 61-де бір нәрсе деген аты шықты иә. 61-де 43 сияқты. Дұрыс көрдің ба? 44 деген болып шықты. 44. Енді біз бұл бұрыш бізде түзу мен жазықтың арасында бұрыш емесе, x деген бұрыш бізде түзу мен жазықтың арасында. Оны табу үшін осы неден алып тастаймыз? Минус 90. 28-де 6. 0-1-ді әлде келеді деп тұр. 28-де 6 градус. Жуық шамада міне. Есеп шықты. Ары қарай. Запишите матрицу. Матрицу трансparentную. Запишите матрицу трансparentную к матрице А. Покажите, что существует обратная матрица А из пункта А. Сол мынаның несін табу керекпіз, атысын табу керекпіз. Оны қалай табатын едік? Оны табу үшін біз не істейтін едік? Дәу матрицасыз қоятын едік қой. И осының ішінде кішкентай кішкентай матрицаларды тастап. Біріншіден істейтін едік, біріншінің орнына мына екі сызып тастайтын едік та, мына екі матрицаны жазатын едік. Сол кезде біріншісіне кішкентай матрица 1, 1, 1, 2. Одан кейін мынаның орнына не жазатын едік? Мына екі былай былай сызып тастайтын едік. Сол кезде бізде не қалды? 2, 1, 1, 2. Одан кейін мынаның орнына мынадай былай сызып тастаған кезде не қалды? 2, 1, 1, 1. 2, 1, 1, 1. Енді мынаны былай былай сызып тастадық, сол кезде не қалды? -1, 1, 1, 2. -1, 1, 1, 2. Енді плюс қылып сызып тастасақ бізде 1, 1, 1, 2.
Odan kiyin bir sıfaya. Nam bulay, bulay istatsak bize 1 minus 1, 1, 1. 1 minus 1, 1, 1. Odan kiyin aray. Bulay istatsak bize ne olur ya? Minus 1, 1, 1, 1. Odan kiyin bulaya man görün. Bulay istatsak 1, 2, 1, 1. 1, 2, 1, 1. Odan kiyin sonuncusunu bulay istatsak 1 minus 1. 1 minus 1. 2, 1. Onu arka istemeyi istemeyeceğim de isip tüp şansı. Sonuncusunu ne yapıyorum kubik bu kaç oldu? 2 azaytu 1. Bu yerde 1 yazılıdırsa. 4 azaytu 1. Bu yerde 3 yazılıdır. 2 azaytu 1. Bu yerde 1 yazılıdır. Ne yapıyorum kubik de? Minus 2 azaytu 1. Minus 3 yazılıdır. Odan kiyin 2 azaytu 1 oldu, mına jerge 1 jazılat. 1 azaytu minus 1, mına jerge 2 jazılat. Minus 1 azaytu minus 1, mına jerge minus 2 jazılat. 1 azaytu 2, bizde kaçı bu sözde? 1 azaytu 2, minus 1 bu 1 azaytu minus 2, bizde kümle 3 bu adı. Yeni ne istiyemiz endi? Yeni tan basın boyu bölgede. Tan basandaydı bize üçlük matrisada. Şurada plus, minus, plus, odan ki minus, plus, minus, plus, minus, plus. Olsa. Sonra bizim o. Birde bir degen pozisyada bizde o kostan, jupsan şahat oya. Sonundan da onu tan bas plus. Birde iki degen pozisyada ne egen i men j'in kostan ne ulaşat? 3 şahat. Sonundan da minus. Yani 1 men 3, kostan 4, sonundan da plus. 2 men 1, 2 men 2, sizin için 2 men 3. Ondan kiyin ne bu? 3 men 1, 3 men 2, 3 men 3. Sonra sonundan ana yerde plus minus sol üçün şabatan sen. Yok osılay şabatar. Sonra üstü bözlerim plus minus da osılay koysan da bulan. Yani en istiyemiz de özde birinci de plus olup dura bilet. Yekincisi nereye özgördemiz? Özgördemiz mi ne? Minus sol özgördemiz. Üçüncüsü mananı ne olup dura? Mananı plus kılamız. Mananı aldığına minus koyamız. Odan kiyin. Mananı ne istiyemiz? Mananı plus olup dura bilet. Mananı özgördemiz. Mananı ne olacağını bilet. Plus koyacağız. Yani da ne istiyor dedi odan kiyin? Transparentini bulu için buna diagonalin boyunda ağlar da turat da emaların borunları biz ausat ne testir mi? Osla ausat şamız. Şu bizi son cazılı bir atı atı bir çoğutuşa da koydu değil mi? Esme şıktırmak mı? Kalan osu kere matrisan tabu için osu ağı gerekti bir orunlar. Bir, birinci yerini cazı koyup diagonal matrisan 1, 3 de koyduk da. Sözü mün ayağa minus 3 yazan, majaqa 3 yazanız. Majaqa minus 2 yazanız. Majaqa 1 de yazanız. Majaqa minus 2 yazanız, majaqa 1 de yazanız. Oldu. Osu variant, transparent ne oldu? Oğuşlar, bunların bari dursu emez egen. Transparentin matrisanı tabu için mana diagonallik tağına bulaşıp mınaların ғана орындарын ауыстырсаң сол транспарент деген болды. Сонда A' неге тең болады деген? 1 1 2 мынаға орын ауыстырсаң минус 1 2 1 1 болып тұра береді. Мына жақта қайтадан 1 1 болып тұра береді. Осы деген транспарент болмай. Сол үшін деген 1 болып береді. Болды. Мынау да бәрі сіздерге керек болсын. Кез келген матрицаның кері матрицасын тап десе, осы нәрсені кейін естисіңдер. Мына А деген матрицаның анықтауышына көбейтсеңдер, сендер не пайда шығады? Не пайда болады? Кері матрица пайда болады. Мынаны білгенде зиян емес. Кетті арға. Покажите, что существует обратная матрица. Обратная к матрице из пункта А и пункта Б. Егер мына қай кезде бізде кері матрица болады, егер мына матрицамыздың анықтауышы қаншаға тең болмаса, нөлге тең болмаса, бізде кері матрица болады. Соны жазайық. Мына жерге есептеп берейікші. Ары қарай кетіп қаламыз. Басына қарап. Сол кезде бізде болады.
Bir yıka. Azaydı. Minus bir vardı. Şimdi yıka bir yıka. Plus vardı bir. Nasıl yazalımız? Sidir şurik. Yıka bir. Tim. Bir. Çakşan şimdi. Yıka azaydı bir. Kosu bir. 4 azaydı bir. Kosu bir. 2 azaydı bir. Su yüzde bir. Hemen şu yüzde. Kosu 3. Kosu bir. Tin biz. Tinimiz nörge. Onda bizde ne var? Kere matrisi var. Yani nanda sen de karanda 5'ten 1'ge köyüç versinler miydi? 5'ten 1'ge köyüç versinler. Ne şartın o? Kere matrisi şart. Nağın kere matrisi şart. Sıntı. Arkalayın. En naisip. 3 силы F1, F2, F3 расположены в одной и той же плоскости. Данные их длины, именно узнуклар берілді. Известно, что F2 и F3 составляют силы F1 угол 60 градус. Определите угол между F2 и F1 и длину, равнодействующую всех трех силы. Сөзі қорт күш табу деп отыр ғой. Қорт күш бізде неге тең екен? Осы F1, F2, F3'ün kosusuna den. Sen de öyle. Şimdi o vektörler tabu görüyoruz. Şimdi bit oylayalımız kalanlar okuşlar. Bunlar kuş de, bunlar deney de oylayalımlar da. O zaman bizde 3 kuş asir edip adım. Bizde F1'de bit bilmem. F1 de koyayım bana. F1. F1'nin uzunluğu 3 kosu makamı. 3. O da enki. Şimdi karayımız. F2 men F3 olsun F1 men kaç gradus kurat deyik? 60 gradus kurat deyik. 2 jağday var ya. 2 ödemna. F2 men de o şeyde o mümkün ya. F2 olsun. E kaysa uzun bizde. F2 kısa. F2 de F3 de uzun tutar. Bir deyik mi bu ya? O şeyde onu bit koyar. F2 de F3 de o şeyde. Bir deyik mi? Bir deyik durumu mümkün de sunt mu? 2 ödemna bir jerden bit asir ediyor mu? Sunt o ya? Bu birinci variant. Al ikinci variant kanday. F1 bulay asir etedi. F2 bulay 60 gradus mu asir etedi mi? F3'ün tağı bulay 60 gradus mu asir etedi mi? Sonu ya. Sol gözde birinci adayda F1 min F2'nin arası. F2 min F1 apritiliti ugu mevcudu. Определите угол между силами F2 и F1. F2, F3 деп керек оды мақта шын. Басында F2 мен F3-тің арасында бізде қанша градус болады? 0 градус болады. Ал мына жерде F2 мен F3-тің арасы F3-тің арасы қанша градус болады? Мына жерде 60, мына жерде 60 болады. Бит қойсақ 120 градус болады. Енді қорытқыштың ұзындығын табайық. Міне. Сөзді маң неде ойланды, маң x сөзді ойланды да. Сөзді f1-ні бір жазықтықта жатыр деп алдыр, ойып, дұрсы ба? Кеңістік демесіне жазықтықта жатыр. Сондықтан бұлардың координатасы бізде не болады? X және y болады. Сұнт ой. Сөзді маң бірінші вектордың координатасы ұзындығы 3-ке тең болатын болса, оның координатасы 3-те қанша болады? 3-те 0 болады. Міне, x 3-ке тең, y 0-ге тең. Сұнт ой. Одан кейін енді мына f2 мен f3-тің несін табу керек біз енді. Ұзындығы бар бізде, ұзындығы қаншаға тең? 2-ге тең. Ал бізге бірақ бұлардың несі керек? Мына векторлардың координатасы керек. Соны табу үшін біз не істейміз? Мына жерде градус бізде қанша градусқа тең? 60 градусқа тең ғой. Сондықтан да мына ұзындық 60-ына гипотенузамыз 60 болатын болса, онда мына x катетпен осы x-ны, мына тікбұрыш үшбұрышына x ұзындығы осы вектордың x координатасы болады. Мына y ұзындығы осы вектордың y координатасы болады. Түсінікті ғой? Мына жеріміз қанша градус? 30 градус иә. Мына 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең. Гипотенузаның ұзындығы бізде 2-ге тең ғой. Сондықтан да бұлардың x координатасы қаншаға тең? 1-ге тең. Ал y координатаны табу үшін мына 4-тен 1-ді аламыз да түбірдің астына салып жібереміз. Сол кезде не болады міне? Түбірі 3 болады міне. Табылды. Енді біз не істегенде үшеуін 3 векторды қосайық. 3 векторды қосу дегеніміз мына f1, f2, f3-ті қосайық бұлай.
Koskan kezde biz ne istiyiz? Vektorlar koskan kezde x'ine x'i, y'ine y'in, z'ine z'i kosat. Başlatan kezde kanca? 2'de 1 degen matrisan kosu alır mı? Sın toy. Matrisan kosan siyahtı su közde. 3'de 0'ge kosamız 1 tübürastı 3 kosu 1 tübürastı 3. Su közde bizde kanda vektör çıkar ekin? Korta vektörümüzden. Kanda vektör bu adegin? Su közde 5 Nazarımız iki tübürastı şu kodun. Şimdi o kortu vektörün uzunluğunu taptı olur mu bize? Su gözü 25 kosu 4 kubik üç o bize kaç 12 kete mi? Ne? Kaç çıktı bizde bunu? Tübürastı 37 çıktı. Kortu üçlü vektörün taptı. Şimdi nazar gelik kaytan. Su gözü mınarın koordinatası kaytan. Şimdi ikinci şaklaydı. İkinci şaklara gelik. Mınarın koordinatası kaytan 3'ten 0. Oldu. Nan koordinatası ne oldu? 1'de tübürastı 3 oldu. 1'in ülke kaç oldu? 1'de minus tübürastı 3 oldu. Tüsüntü mü? Yani sizlerin dostlar kayıttan kosasınlar. Yani dostlar kossa. 3'de 0, kosu 1 tübürastı 3. Ve kosu 1 minus bulayı. Bulayı. Su gözde bizde kanda vektör çıkardı eken 5'te 0 degen vektör çıkardı. Dursuz koy. Neyken kossa 0 degen vektör çıkardı. Su gözde o'nun uzunluğu kortuk üçün kancağa deyim bol senin önce 5'e deyim bol. Birinci şağdayda tübürastı 37 oldu. Ekinci şağdayda 5 oldu. Şimdi mına cevap. Şimdi mına cevap. Bol dozman okuşlar. Orşa ülke bitti. Jaqsı. Sağ olunlar.